Олжас, кеше қызық болды. Аялдаманың қасынан өтіп бара жатсам, бірнеше жастарды көріп қалдым. Мына суреттегідей киініп алыпты. Көрдің бе сен? Иә, бұл енді арқаның қатты аязында далада жүру қиын ғой. Бұлар кім болды екен? Дәл сол аязды күні әдейі шығады екен бұл жастар. Өздері нағыз қайырымдылықтың үлгісін көрсетті. Үскірікте тоңып қалған жүргіншілерге ыстық шай ұсынып, бір сәт болса да жылынып алуға мүмкіндік берді. Расымен бұл қайырымды іс екен. Құр сөзбен ғана емес, көптеген сәтте көңіл бөліп, ілтипат көрсете алады деген біздің жастар жарайсыңдар. Жақында жылулық сыйла деген ұранмен өткен акцияға тек жастар емес, сондай-ақ кез келген азамат ерікті түрде қатысып жатыр екен. Осы жаңалық мені де ерекше қуантты. Бәрекелді дегізетіндей жанға жылы жаңалық расында да. Бірақ Раушан, енді екеуміз экран алдындағы жайғасып жатқан біздің көрермендеріміз амандасып алмадық па? Ассалаумағалейкум, қадірменді көрермен қауым. Қайырлы таң көрермен. Хабар арнасында әдеттегідей таңертеңгілік ақпараттық таңдық таңғы хабар бағдарламасы. Эфирде Раушан Әріп және менің әріптесім Олжас Сыдықбек. 2 сағат бойына сіздерге бүгінгі күннің ең қызықты ақпараттарын ұсынатын боламыз. Бәрі біздің хабарда. Ал кеттік, біз бастаймыз. Халықаралық күндізбеге зер салғанда көрші елдерде атаулы күндер барын байқадық. Мәселен, Ресейде бүгін құтқарушылар кәсіби мерекелерін атап өтеді. Ақ халаттылар түрлі ауру сырқаудан адам жанын арашаласа, құтқарушылар атайтып тұрғандай түрлі апатты жағдайда ең бірінші болып көмекке келеді. Ажалдан аман қалып қалушыларға қай елде болмасын құрмет зор. Бүгін көрші аспан асты елінде ресми мереке. Қытай Халық Республикасында конституция қабылданған күн. Еуразия құрлығындағы 6 мемлекеттің төл мерекесінде түрлі мерекелік кештер ұйымдастырылып, соңы отшашумен қорытындыланады. Айтпақшы, отшашуды ойлап тапқан осы ел Қытай. Ал жаңа жылды олар ақпанда атап өтеді. Ал біздің бауыр халық Қырғызстанда бүгін төл құжат виза қызметкерлерінің күні. 1932 жылғы желтоқсанның 27-сінде орталық атқарушы комитет КСРО одағына бірыңғай төл құжат жүйені бекіту туралы қаулы қабылдаған. Осы уақыттан бастап төл құжат виза қызметінің құрылған күні деп есептеледі. Біз әр қарай хабарымызды жалғастырамыз. Қазір бағдарламаның дәстүрлі күн сауалын ұсынамыз. Бар жоғы 4 күннен соң ескі жылды артқа тастап, жаңа 2019 жылды қарсы алмақпыз. Сондықтан сұрақты айтулы мерекеге ойластырып алдық. Сонымен сауалымыз мынадай. Дүние жүзі бойынша қай елде жаңа жылды екі рет тойлайды? Студиямыздың байланыс нөмірі 7010. Қоңырау шалыңыздар, хабарласыңыздар. Әлеуметтік желілердегі парақшаларымыз ашық, жауапты тапсаңыз жедел жазыңыздар. Ал біз бірінші қоңырау келіп түскенше бүгінгі күннің ауа-райы болжамымен таныс болайық. 27 желтоқсанға арналған ауа-райы болжамы. Ақтауда қар жауады, күндіз -6, түнде -8 градус. Атырауда қар жауады, күндіз -1, түнде 5 градус нөлден төмен. Оралда қар жауады, күндіз -9, түнде сынап бағанасы 11 градусқа дейін төмендейді. Ақтөбеде де қар жауады, күндіз -9, түнде -14. Қостанайда күн құбылмалы, қар жаумайды, күндіз -18, түнде -21 градус. Павлодарда күн шуақты, күндіз сынап бағанасы 27, түнде 33 градусқа дейін төмендейді. Петропавлда күн құбылмалы, күндіз -22, түнде -28. Өскеменде күн ашық, күндіз -16, түнде 29 градус аяз болады. Көкшетауда күн құбылмалы, күндіз -17, түнде 24 градус аяз. Семейде күн ашық, күндіз -17, түнде сынап бағанасы 33 градусқа дейін төмендейді. Қарағандыда қар жауады, күндіз -14, түнде 24 градус нөлден төмен. Жезқазғанда қар жауады, күндіз -10, түнде -12. Қызылордада қар жауады, күндіз -7, түнде -13. Шымкентте нөсер жауын күтіледі, күндіз 4 градус жылы, түнде 1 градус нөлден жоғары. Түркістанда өткінші жаңбыр жауады, күндіз 2 градус жылы, түнде 0 градус шамасында. Тарызда қар аралас жаңбыр жауады, күндіз +1, түнде 1 градус суық. Талдықорғанда қар жауады, күндіз -1, түнде 8 градус нөлден төмен. Алматыда қар аралас жаңбыр жауады, күндіз +1, түнде 3 градус нөлден төмен. Астанада күн құбылмалы, күндіз -18, түнде 25 градусқа дейін күн суытады.
тікелей эфирде таңғы хабар бағдарламасы бейсенбіні бізбен қарсы алып отырған көрермендерімізге тағы да қайырлы таң дейміз. Бүгін ойға алған барлық жоспарларыңыз сәтімен орындалсын. Олжас, бүгін 27 желтоқсанда туған қазақ халқының марғасқа тұлғалары кімдер? Ендігі кезекте осы төңіректе айтып кетсек. Әрине, сонымен бүгін қазақ тілі ғылымының теориясын қалыптастырған алғашқы тілші ғалым Сәрсен Аманжолов дүниеге келген күн. Атақты академик сөйлемнің аралас құрмалас деген түрін енгізген баршаға мәлім. Сондай-ақ осы күні тағы бір ғалым дүниеге келген, ол атақты әдебиет сыншысы, жазушы, қайраткер Мұхамеджан Қаратаев. Белгілі публицистің рецензиялары халықаралық деңгейде жоғары бағаланғанын әдебиет сүйер қауым жақсы біледі. 2013 жылы қаламгердің туғанына 100 жыл толу мерейтой атап өткен біз, бүгінде жылдағы дәстүр бойынша әдебиет сыншысын еске алып, әр аймақта түрлі әдеби кештер ұйымдастырылады. 1990-ның 27-ші жылдызында тек ғалым жазушылар ғана емес, сондай-ақ атақты актерді туылған. Яғни 102 жыл бұрын Қазақстанның халық әртісі Шахан Мусин Әлімханұлы дүниеге келген күн. Ақан Сері, Хан Сырым, Махамбет Батырдың рөлдерін асқан шеберлікпен сомдаған актердің қазақ театрының дамуына қосқан үлесі ұшан теңіз. Байқап қарасақ, бүгін шоқтығы биік тұлғалар дүние есігін ашыпты. Өнер, білім, ғылымда да жұлдыз жанған жандар. Осы тұста таңғы хабарда аспан әлемінің құпиясына зер салатын сәт туды. Кезекте жұлдызнама бірге көрейік. 27 желтоқсанға арналған жұлдыз жорамал. Тоқта, күннің алғашқы жартысында бұрыннан келе жатқан мәселелерді шешіп тастаңыз. Сонымен қатар мойныңыздағы үлкен жүктерден арылатын мүмкіндік бар. Торпақ. Бұл күн маңызды кездесулер мен іскерлік келіссөздерге арналады. Олардың нәтижесі өз жемісін береді. Егіздер, бүгін досын сыйлықтар алатын күн. Кішкентай қиындықтар сіздің көңіл күйіңізді бұзбайды, ал үлкенге жол берілмейді. Шаян, күннің басында келіспеушіліктер мен даулар орын алуы мүмкін. Тіпті сіздің жақын адамыңыздың өзі сізге қарсы пікір білдіруі мүмкін. Бірақ соның алдын аласыз. Арыстан, әрі өз уақытында орындалу қажет болса асығыңыз. Бүгін өміріңізде үлкен өзгерістер болады. Жақсы білетін адамдар сізге шынайы ниетімен қол ұшын созуға әрқашанда дайын. Бикеш, сеніп жүрген адамдарыңыздың кейбірі түсініксіз әрекетінен табысқа жетуіңіз екіталай. Егер сіз өзіңізге сенімді болсаңыз, жағдайдың барлығын жақсы жаққа өзгертуге болады. Таразы, сіз адамдардың жан дүниесін жақсы түсінесіз. Олардың шынайы тілектерін, жоспарларын және ниетін білесіз. Содан бұлар көптеген адамдар сізге қолдау көрсете біледі. Сарышаян, туыстарымен жақын қарым-қатынаста одан сайын ұлғайды. Көптеген жағымды жаңалықтар есту үшін сәтті күн. Ескі таныстарыңызға кез болып, олар сізге жақсы жаңалықтар мен қызықты ұсыныстарды айтуы мүмкін. Мерген, өз мәселеңізге салғырт қарап, өзгенің пікіріне назар аударудың қажеті жоқ. Сондықтан жеке мәселе бойынша басқаның ақылына құлақ түрмеген жақсы. Тавишка, бүгін маңызды кәсіппен айналысып, табыс табуға қолайлы күн. Жаңа таныстармен кездесіп, романтикалық кештерге шақырту алуыңыз мүмкін. Бүгін жүрегіңіздің иесін жолықтыруыңыз ғажап емес. Суықиғыш, үйде отырып уақытты босқа өткізбеңіз. Осы күнге жоспарлаған істеріңізді өзгертіңіз. Егер өзіңізге әлдебір көмек қажет болса, жақындарыңыз бен достарыңыздан көмек сұраудан тайынбаңыз. Балықтар, қызметіңізде үнемі қайталанатын мәселелер сізді асық шешім қабылдауға мәжбүр етеді. Эмоциялардан туындайтын осындай шешімдерден аулақ болыңыз. Тікелей эфирде таңғы хабар бағдарламасы, құрметті көрермен, біздің студия телефоны енді 7010, Астана қаласының коды 7172, телефон жалып әңгімеге қосылып, керемет лебіздер жолдауға мүмкіндік мол. Мархабат, біздің енді көрермендеріміз бүгін әлі ұйқыдан тұрмаған секілді, Раушан, байқайсың ба? Сағат 7-ден 7 минут кетті, әлі ешкім қоңырау шалған жоқ бізге. Байқаймын. Олжас, ал сен байқайсың ба? Жыл өткен сайын барлық сервистік қызметтер цифрланып жатыр. Сандық технологияға көшудің тиімділігі зор екенін жұртшылық жақсы біліп алды. Расымен де қазір кез келген төлемді жаса оңай болды ғой. Үйден шықпай ақ тындыра бересің, әсіресе қыста рахат, жылы жерден алыстамайсың, бәрін электронды бітіреміз. Үйде жатып істеуге болады. Ендеше Олжас, жақында тағы бір қызмет түрі сандық технологияға көшті. 16 жасқа дейінгі балаларды тұрғылықты жер бойынша тіркеу енді EGOV арқылы іске асатын болды. Бұл көрсетілетін қызмет EGOV.kz порталында электрондық цифрлық қолтаңба мен қол қою арқылы көрсетіледі. Қызметтің өзі азаматтық миграция және иммиграция бөлімдегі қосымша бетте қолжетімді.
Осы көрсетілетін қызметті алу үшін онлайн сұрау түймешегін басқаннан кейін өтініш беруші ұсынылған нысанды толтырады. Онда баланың ЖСН нөмірі, келу мақсаты, тіркелу себебі және ол баланы тіркеуге ниет білдірген тұрғын үйдің меншік иесі болып табылатынын көрсетілуі тиіс. Бастысы, қолыңызда ұялы телефон немесе планшет интернет желісіне қосылу тұрса болды. Аталған қызметті қолдану қиынға түспейді, біз әңгімені әрі қарай жалғастырмас бұрын кезекті айдарға ден қояйық. Сонан соң хабарымызды жалғастыратын боламыз. Қайырлы таң, бүгін 90-ның 27-сі, күн саны 5. Бүгінгі күнің энергетикасы көшуге, жұмыс ауыстыруға, саяхатқа шығуға өте жақсы. Сонымен қатар, 5 саны медицинамен тығыз байланысты болғандықтан, бүгін тіс дәрігердің көмегіне жүгініп, бет әлпетті әзірлеуге, косметологқа баруға күн энергетикасы позитивті. Бүгін дүниеге медицина саласындағы білікті психолог, ақ халатты абзал жан дәрігерлер, сонымен қатар туризм саласында өздерін көрсете алатын қызметкерлер дүниеге келмек. Бүгінгі күннің энергетикасы өте позитивті. Сондықтан демалу үшін, қарым-қатынасты жақсарту үшін, махаббат үшін де күн жақсы. Күндеріңіз сәтті, қуанышқа толы өтсін. Ұйқысынан енді оянып, хабар арнасының алдына жайғасқан көрермендерімізге тағы да қайырлы таң дейміз. Тікелей эфирдегі таңғы хабар бағдарламасын сіздер көріп отырсыздар. Тікелей эфир бүгін 27 желтоқсан, күн сауалын тағы да бір рет қайталап өтейік, Раушан. Сұрақ мынадай: дүние жүзі бойынша қай елде жаңа жыл мерекесі екі рет тойланады? Осы сұрақтың жауабын тапсаңыздар, қоңырау шалыңыздар. Студиямыздың байланыс нөмірі 7010. Біз жауап күтеміз. Бізге хабарласып жүрген көрермен бар екен, қабылдап көрейік. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Сіз тікелей эфирдесіз. Ат деген ай үзіліп кетті-ау, дейме. Қайтадан бізге хабарласып қалатын шығар, күтейік. Біз бағдарламамыз одан ары қарай жалғастырайық. Раушан, естіген шығарсың. Жақында тағы бір қазақтың бүркітші қызы туралы әлемдік басылымда жазылды. Иә, естідім. Бұл жаңалықтан хабарым бар. Ол The New York Times газетіне шыққан мақала. Онда моңғолиялық бүркітші қыз туралы жазылған. Міне өзі. Аха. Бұл арудың есімі, мінекей өздеріңіз экранда көріп отырғандай, бұл арудың есімі Заманбол Талап қызы. Ол Моңғолияның Баян-Өлгей аймағына қарасты Сақсай ауданында тұрады екен. Бұл мақалада жас бүркітші жайлы былай делінген. Бүркітпен аң аулайтын 14 жастағы аңшы қыз Заманбол Талап қызы бүркітшілікті атасы Мәтейден үйренген. Сабақтан тыс демалыс уақытында ауылда тұратын үйіне барып бүркітпен аң аулауды ұнатады, деп жазылған екен. Заманбол атасынан бүркітті қолда қалай баптап, шырғаға қалай шақыруды, бүркітпен қалай аң аулау керектігін кішкентай кезінен үйренген. Тіпті атасымен бірге бүркітпен қасқыр аулаған кездер де болыпты. Нағыз ержүрек қыз, Заманбол атасы дүниеден өткеннен кейін оның мұрасын жалғастырып бүркітші болуды қалаған. Осылайша ерлермен тең иық тіресе жүріп, жасөспірім қыз бүркітші болыпты. Еуропаны тамсандырған қазақ қыздарына бәрекелді дейміз. Тау мен тасты кезіп, жыртқыш аңды аулау үшін шымыр болу керек. Келесі айдарымыз денені шынықтыруға арналады. Эфирде таңғы жаттығу. Бірге жасайық. Сәлем, достар! Бүгінгі таңғы жаттығымызды преске арнаймыз. Ол үшін бізге керегі коврик. Аяғымызды иықтың арасына қойып, астыға түсеміз. Қолдарымызды басымыздың артына айқастырамыз. Терең демалып тыншығарған кезде престің үстіңгі бөлігіне арнаймыз. Ал кеттік. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 иықтарымызды көтереміз. 8. Престің астыңғы бөлігіне арналған жаттығу. Аяғымызды көтеріп, тейбл-топ позициясына қоямыз. Қолымызды түсіреміз. Кезек-кезек аяғымызды жерге қарай түсіреміз. Ал кеттік. 1. Оң аяқ. 2. 3. 4. Кішкене қиындау опциясы аяғымызды жазамыз. 5. 6. 7. 8. Тамаша. Аяқтарымызды түсірейік. Планкаға тұрамыз. Оң және сол планка. Бір аяғымызды жазып, қолымызды үстіге қарай көтереміз.
Үйлеріңізде уақыт болса, планкаларды 1 минуттан жасау керек. Кем дегенде 1 минуттан 3 подход. Жақсы. Тұрамыз. Кезек-кезек. Біз емен жұмыс істейміз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тамаша, қолға көтерілеміз. 1, 2, қайттан астыға түсеміз. 3, 4, 1, 2, 3, 4. Бұл оңай емес, бірге жасаймыз тағы да. Соңғы рет. 1, 2, 3, 4. Қолымызды көтереміз. Шынтақтарымызды түзеп, иығымыз артқа. Тағы 15 секунд тұрамыз. Тамаша. Ал, достар, мен көрсеткен жаттығуларым, ол кішкене-кішкене, үйде уақыттарыңыз болса, бұны 1 минуттан жасаңыздар планкаларды. Әр жаттығуды 15-20 реттен қайталайсыздар. Осымен жаттығу аяқталды, бәріңізге рахмет, сау болыңыздар. Құрмет көрермендер, біз бағдарламамыз одан ары қарай жалғастырамыз. Енді бізге хабарласып жатқан көрермен бар екен. Ендеше қабылдайық. Қабылдап көрейік. Қайырлы таң. Сіз тікелей эфирдесіз. Сәлеметсіз бе? Аха, есіміңізді айтып кетсеңіз, қай қаладан хабарласып тұрмыз? Талдықорған қаласынан Гүлзада Сағынғалиқызы. Аха, Гүлзада ханым, сіз жауап бересіз ғой? Жауап бересіз ғой, иә? Менің ойымша, жаңа жыл Израильде рет тойланады. Сіздің жауабыңыз қаңыз осылай, иә? Екі рет тойланады. Қай күндер тойланады? Барлығымен бірде жаңа жылда, 1 январда, одан кейін сентябрь айында. Жақсы, біз қабылдаймыз сіздің жауабыңызды. Егер бағдарлама соңына дейін бізбен бірге болсаңыз, нақты жауабын бірге анықтайтын боламыз. Ал біз кезекті бейнебаянмен жалғастырамыз. Мадина Садуақасова, жұлдыздармен сырласу. Пацаны, хотите, я вам расскажу историю о неземной любви этой стюардессы и одного пилота. В общем, дело было так. Жұлдыздар, жұлдыздар, әнін айға қосатын.
Я, құрметті көрермендер, біз таң хабар бағдарламасын одан арғартай жалғастырамыз. Біздің студиямыздың алғаш қонағы да келіп бізге жайғасты. Таныс болыңыздар. Луиза Манапқызы, нумеролог, бізде бүгін қонақта. Қайырлы таң. Қалыңыз қалай? Шүкір, жақсы. Көңіл-күйіңіз жақсы ғой. Жаңа жыл көңіл-күй әрдайым жақсы болады ғой. Иә. Тамаша, жаңа сізді нумеролог деп таныстырдық. Иә. Жалпы нумеролог болып жұмыс істеп жүргеніңізге қанша уақыт болды? 3 жылдан асты. 3 жылдан асты. Қайдан келді сізге? Мен өзім мектеп кезден математика, физика жақын болатынмын. Одан кейін сандарға жақынсыз. Түс көре ме, аян бола ма деген сияқты. Әлде оған қатысы жоқ. Ол қаншама уақыттан бері зерттелген ғылым болып есептеледі. Ана үнді фильмдер көрген кезімде, кішкентай кезімде, ана жұлдызшыны шақырдыңдар, жаңағы қай күні жақсы күн болады үйленуге. Осы адаммен сәйкес келеді ме деп айтып жатады ғой. Сол олары жаңа нумерологияға жатады. Сіз өзіңіз үйреніп алдыңыз ба? Мен оқыдым. Оқыдыңыз ба? Оқыдым оны. Оқығанда үшінші степен дейді. Өзі үш степен болады. Сол үшінші степеніне дейін оқыдым. Сонымен қазір жұмыс жасап жатырмын. Оны кез келген адам ынтасы болса тек оқып үйреніп алса болады ма? Иә, қабілеті болса, ынтасы болса. Мен үйреніп алуға болады. Тірідей нумерологты бірінші рет көріп тұрмын. Біз тек қана экрандан көретін айдарларымызда. Енді мен сізден сұрайыншы мынау былай бетке отырып, жақын жерден отырып та. Құдай қаласа мен 3-4 күннен кейін осы ескі жылды шығарып саламыз да, жаңа 2019-ды қарсы аламыз. Осыған байланысты 19 деген сан қандай, бұл цифр мәнге ие? 19 екіні бірге, 19-ға қосқанда 3 болып есептеледі. Қалай? 2019. 2 қосамыз 1, қосамыз 9, ол 3 болып келеді. Жалпы бәрін қосындысы. 2 қосу 1, қосу 9, 19. Неге 1? 12, 12-ні бірге 2-ні қоссақ 3 болып келеді. Ол білім саны. Адамдар жаңа білім алуға құштар болады. Жаңадан үйреніп жатады, оқуға түсіп жатады, жаңа өзінің білімі болса да жаңа білім алғылары келеді. Немесе өмірлік білімдері болады. Білімнен қанағатсыздық басталады адамдар дейсіз ғой, да? Білімге деген ынтылыс басталады, өзін ізденуде болады адамдар, сол үшін білім іздей бастайды, жаңа білім іздей бастайды, сол себептен ол өмірлік білім болады. Мысалға тұрмысқа шықса, ол ата-енен қолында жаңа білім алады деген секілді, адамдар, көп адамдарда жаңа білім алуға құштарлық болады, сол білімді алып жатады. Демек 2019 жылды білім жылы дейсіз ғой? Білім жылы, иә, нумерология бойынша білім жылы. Нумерология бойынша білім жылы. Ал біздің елде жастар жылы болайын деп жатыр. Жастар білімге құштар болу керек. Иә, жастар білімге құштар. Сәйкестік бар сияқты, жақын келіп тұрған секілді. Жастар деген ол ізденуші ғой енді. Мен жастар жылы деген естіген жоқ едім. Сіздерден естіп отырмын, енді білетін боламын. Жалпы бұл 2019 білім жылы болып есептеледі. Білім жылы болғанда да әр адамға өз әртүрлі болып келеді. Біздің осы адамдарымыз 12-ге бөлінеді. 12 жыл енді алдымызда келіп жатқан 10 жыл болып келеді. 10 жылға адамдарға өзгеше бір білім болып келеді. Әр адамның өзіне лайықты бір өзгеше біліммен келеді осы алдымызда 19 жыл. Ал 10 жыл емес, мысалға тышқан жылы, сиыр жылғыларға, бар жылғыларға бұл жыл қалай, қандай болмақ? Нақты тоқтап өтетін болсам, тышқан жылғыларға осы жыл көп керекті адамдармен танысу болады, кездесулер болады. 19 жыл, иә. Бізге солай болып тұр екен онда. Иә, сол арқылы жұмыста жоғарылау болуы мүмкін, президентпен танысу мүмкін. Тек қана жақсы адамдармен алдында көмектесетін, қол қанат болатын, немесе қол ұшын беретін адамдармен танысу болады. Тек қана әумин, әумин. Баршылғыларға не болады? Баршылғыларға ол менің жолдасымның баршылғы негізінде. Содан кейін барсы жақсылап зерттеген ғой. Тоқтата кетсем, баршылға жылғыларға алғашқы 3 ай ауырлау болып келеді. Қаңтар айы, ақпан айы, наурыз айы. Ол эмоционалдың тұрғыда ауыр болып келеді. Көптеген переживание дейміз, уайымдайтыны, денсаулыққа да қатысы болуы мүмкін, ол жанұясына да қатысы болуы мүмкін. Ал 4-ші айдан бастап, апрельден бастап ол барыстарға қаржылай жағынан да финансы прорыв дейміз, жаңа қаржылай жағынан үлкен қолайлы уақыт келіп тұр. Ақшам көбейеді екен. Миллионнан
4-ші айға дейін дедіңіз ғой? 4-ші ай, апрель. Сәуір айына дейін Ақтауға қайтын, теңіз жағасына барып, сонда 4 ай жатып. Жұмыс ауыстыруға, немесе жаңағы бір жұмыстан шығып екінші жұмысқа орналасуға кеңес бермес едім. Бәрекелді. Енді бізге хабарласып отқан көрермен бар екен, сізге сауал бар екен. Қабылдап көрейік. Қайырлы таң. Отмена блокировки. Наберите 51. Қайырлы таң. Бізде байланыс үзіліп кетті, иә, бір ақаулар бар ау деймін. Тағы да хабарласып қалатын шығар. Бұл шынында да қызық, бұл нумерология деген біз Қазақстан қашан келді? Соңғы жылдарда әйтеуір осы мода болып кетті, нумерология, нумерологқа бардық, нумеролог айтты, нумерологтың айтуынша деген сөздер құлағымыз жиі еститін болды. Бізде нумерология саласы алдынан да бар, бізде Клара Кузенбаева деген біздің Қазақстанның адамы, өзіңіз білесіздер. Бас нумеролог па Қазақстанның алып? Қазақстанның ең мықты нумерологы. Баласы дайындалса осы нумерология. Негізінде соның дәрежесіне жетсем деп ынтылатындар да бар, мен өзім де ынтыламын ол жаңағы. Өтерге емес. Тұрсынбек бауырымыз айтып отыр ғой концертте. Иә, естідім оны, көрдім. Ерінбегеннің бәрі жіберді маған оны. Өзіміз достар. Бұрын емші балгер десе, қазір нумерологқа баратын болдық деген. Ол нумеролог негізі адамның туылған ай жыл күнімен ғана есептеледі. Мысалға бір сандар ғана сөйлейді. Сандар ғана сөйлейді. Тағдыр саны деген сандар бар ғой. Бұл сандардың сөйлеуі расымен де сәйкесіп жатады ма осы? Иә, мен әлде кейбіреуі келіп, кейбіреуі қате кетіп жатады ма? Қате кететін көрген жоқпын. Мысалға бірімен тоғызының арасынан туылған адамдар, жалпы адамдар, олар осы өмірге өмір сүру үшін келеді. Олардың көп кармасы бәрі атрабутный болады да, олар осы өмірге келіп, осы өмірде істеген жаманшылықтарын, күнәларын ендігі өміріне алып кетеді. Олардың жолы жүріскіш болады, оларға айтқан нәрсесі болғыш болады. Мәселен, 19 жыл дүниеге келетін деп жоқ, бірімен 9-ның арасында, әр айдың, иә. Ол қай айға байланысты емес? 15-і. Сен ол неге жатпайтын болдың? Мен жатып тұрмын. Жоқ. Сенше. Мен жатып тұрмын, мен екісі мен. Бір мен 9-ның арасында туылғандардың айтылады, олар өмір сүруге келген. Оларға ойлаған нәрсесі ойласа болды, сол нәрсесі орындалады. Жүзеге асады. Оны мен 19-ның арасында туылғандарда олардың осы өмірге деген жаңағы жартылай кармасы орындалған, жартылай болғанда. Тумай тұрып орындалып болған ба жартысы? Жоқ, атработкамен келген де олардыкі. Қалай айтсам екен, олардың ауыртпашылығы бар, бірақ аз. Бір мен онына дейінгілерге қарағанда шамалазы болып келеді. Жалпы ауырып кезең 30 мен 31-нен туылған адамдардың 100% кармасымен келген, олар тек қана жұмыс істеу үшін келген адамдар. Өз еңбегімен жетеді. Өз еңбегімен, оларға ешқашан ештеңе жеңілдігімен түспейді. 30-31-нен туылған адамдардың өмірлері шамалы сәл ауырлау болады. 9-ына дейін дүниеге келіп алыңыздар деген айтқымыз келеді дейсіз ғой. Жоқ, ол жалпы 30-31-нен келген адамдар еңбекқор болып келеді. Олар жұмыстан аянбайды, олардың міндеті мақсаты жұмыс істеу. Жалпы осы жаңағы жұмыс, тек қана жұмыс істейтін адамдар. Жалпы мына сіздерге қазір былай тұрмыста, өмірде адамдар көп келіп сұрайтын нәрселер көп. Қызығушылықтар көп шығар. Хабарласа ма адамдар? Мен өзім офисім бар, мен азаным кешке дейін өзім адам қабылдаймын. Нумерология бойынша записпен. Қандай не бойынша келеді сіздерге? Көбінесе қаржылы. Психологиялық сіздерден бір сондай бір партнер жүзеп келе ма, әлде басқа? Партнер ретінде. Мысалға мен жұмыс бастайын деп жатырмын. Екі дос бала. Өмір бойы достасып келді, бірақ қаржыға келген уақытта ол ортада жаңағы кедергілер болуы мүмкін. Осы адаммен бірге жұмыс істесем болады ма? Адамдар екіге бөлінеді, біреуі басшы болады, екіншісі орындаушы болады. Руководитель мен подчиненный. Қайсы біріміз жаңағы басқарсақ, қайсы біріміз орындасақ, біздің достығымыз әрі жоғалмайды, әрі табысқа жетеміз дегенде сондай сұрақпен келеді. Әрі балаларын қай жолмен жіберсек, мысалға балаларын байынып қылғысы келетіндер бар. Ол баланың өнерге ынтасы бар мысалға да. Сол балаларын есептетуге келеді. Жалпы бұны өзде осы орайда сіз кеңес бересіз ғой демек. Осы жерде сан бойынша адамның неге ынтасы бар, қандай неге ынтасы бар екен, неге ынтасы жоқ екен, бәрін біліп алуға болады. Мен өзімнің 3 перзентім бар. Үшеуінің сол нумерологияны білгеннің арқасында ма мінез сондай өзгереді деп жаңағы жайлап оны тәрбиелеуге
әрекет қыламын. Өзім білемін, что... Жаңа, сіз сонда офисте адамдарды қабылдайсыз, сізге келіп, сонда кеңес сұрайтындар көп, иә? Иә. Сонымен қатар, нумерологияда менің білуімше қаржылық код деген ұғым бар, оны қалай есептейді? Ол не ол қаржылық код деген? Қаржылық код деген ол адамның... Финансовый код деп айтылады, былайша айтқанда адамның, әр адамның өзіне, өзіне жараса индивидуальный болады. Ұлттық кодтан бөлек қой бұл, ә? Ұлттық кодтан бөлек, иә. Ол әр адамның туған айлық күнінен есептеліп шығарылады. Оны қосады, алады, көбейтеді, жалпы шығарады оны. Оның өзінің жолы бар. Ол, мысалға, ақшасы болмай жүрген адамдар болса, мысалы, 1000 теңге, 2000 теңгені үстіне жазып қойса, біздің финансовый кодын, соны ақша шақырап кеп есептеледі. Мен өзім оны испытать етіп көрдім. Нумерология ғылымында солай ақшаға жазып қойса, ол ақшаны... Әр адамдық индивидуально болады өзі. Әр өзінің кодын өзі керек. Әр өзінің коды. Мысалы, мен кодымды қайықтан білем, мен өзімнің кодым. Есептейді ғой нумерологтар. Мысалы, есептей аласыз ба қазір? Иә, қағаз бен қалам әкеп берсе, есептеп бере аламын. Қағаз бен қалам, ә? Қазір енді міне қағаз бар екен. Қалам бар екен. Иә, қалам бар екен. Есептейді ғой. Иә, мына жерге сіз жазып есептеңізші көрейік мысалы. Иә, сіз есептегенше қазір сізге қандай ақпарат керек қазір мысалы? Сіздің туған ай жыл күніңіз қандай керек? 0803-84. Сіздің арқаңызда... Тегін есептетіп алатын болдың ғой. Сіздің офисіңізге келдік деп есептеңіз. 0203-84. Болды ма? Иә, болды. Болды. Енді сіз есептегенше біз көрерменімізді қабылдап көрейік. Тағы бізге хабарлап шығарған көрермен бар екен. Қайырлы таң. Сіз тікелей эфирдесіз. Біз. Аха, кішкене қаттырақ сөйлесеңіз, бізге естілім кірмей жатыр. Аха, сараматсыз. Есіңізді айтып кетсеңіз, қай қаладан хабарласып тұрмыз? Аха. Есіміңіз? Так, дауысы бізге дұрыс естілмей жатыр, а? Бізге жартысы естілмей жатыр сөздеріңізді. Сіз бәлкім теледидардың дауысы сәл басын қырап, телефонға жақынырақ сөйлейсіз ау деймін. Мейіргүл ауамызда болады. Мейіргүл ханым, аха. Сауалыңыз бар ма, Мейіргүл ханым? Аха. Қоя қойсаңыз болады. Рахмет. Аха, қандай сұрақ? Так, мен түсінбедім. Доңыз жыл туылғанмын дейді, алдағы 2019 жыл қалай болады, сәтті болады ма дейді. Ай, аха. Доңыз жылғыларының бәрін қуантым келеді. Доңыз жылғыларға ол жаңағы... Доңыз жылғаның бәріне имущественный вопростың шешілуі. Үй алуы мүмкін, машина алуы мүмкін, жерін алып сатуы мүмкін, немесе жалпы бүліске қатысты жақсы жыл болады. Үй ала алмай жүргендер үй алады, жаңағы өткізіп жақсартам дегендер, немесе ремонт істеймін дегендерге жалпы дүние мүлікке жақсы жыл болып келеді доңыз жылғыларға. Менің анам доңыз жылы жақсы болды ғой. Құттықтаймын, мама. Жерді. Сәтті жыл болады екен. Мен сіздің финансы кодыңыз 2349 болып есептеледі. Бұны оны Раушан есей берсе бола ма? Иә. Құпия код емес пе? Құпия код емес, негізі көбісі оны банкте айтады ғой, кодыңызды айтпаңыз, ешкімге көрсетпеңіз. Бір андай карточкаңның паролін айтқандай болмасын. Бұл код қандай код дедіңіз? Финансовый код. Қаржылық кодыңыз. 2349. Сіздікі негізі көбісі карточкасына істетеді, негізі карточкамды ақша бітпесін деп. Немесе ақшасын жазып, немесе қағазын жазып, портмонесін салып жүреді адамдап кошелегіне. Осы қаржылық код именно қаржыға ғана бұл есептеледі. Басқа нәрсе әр адамның удачный саны деймін, территориясын саным дейміз. Бұның территорияға жаңағы удачный сан қатысы жоқ, бұл тек қаржылай ғана сан болып есептеледі. Жалпы сіздің сандарыңызға қарасам, сізде энергияңыз жеткілікті екен. Сіз жұмыс істеп, сол үшін азанғы бағдарламада шығарсыз. Жұмыс істеп та қыдырып та үлгересіз. Ағайын тумаға да үлгересіз. Таңертең жұмысқа келуге де үлгересіз. Шаршамайтын адам екенсіз. 2-8-іңіз бар, 2-8 бар адамдар жан ұясы болмаса өздерін жаңағы
кіреусіз қалған сияқты сезінеді. Оларға әкешесін жанұясы болсын, өзін жанұясы болсын, әрдайымда жанұясының тіреуі, қолдауын сезіп отыр көрек адамдар. Әрі 2-8 деген ол жақсы заңды түсінетін, жақсы заңгер болатын адамдар. Егер сіз телевидениеге емес, юрист болғаныңызда мықты юрист, мықты адвокат шығар еді сізден. 19-да кетіп қалайын ба? Қойшы отыра берші өзіңіз. Заң тану жа неге қата? Юриспруденция. Білім алуға ешқашан кеш емес, ендік жылта білім жылы болып келе жатырмын. Жалпы айтқанда, 2-4-іңіз бар екен, сіз ешқашан екінші болмауыңыз керек, сіз әрдайым бірінші болуыңыз керек. Лидер болатын адам, сізге әрдайым да бірге жарысып жүретін адам. Мен орындаушымын ба, лидермін ба, сандарыңыз бойынша қалай деп тұр? Жаңа сіз айттыңыз ғой, адамдар екіге бөлінеді. Екіге бөлінеді дедіңіз ғой. Сіз руководитель, сіз подчиненный емессіз. Сіз руководитель, себебі сізде чувство лидера деген қасиет бар. 2-4 ол адам әрдайымда медалист болу керек. Ол жалпы көкірекке қойылған медаль емес. Өмірдің жаңа жеңімпазы болатын адамсыз, әрдайымда сол жеңіске жаңа жетіп жүресіз. Екісінен туылғансыз. Жаңа айтқандай, қармаңыз отработаны, өмірге наслаждение алу үшін келгенсіз. Шағып отыр маған. Үшінші айдан туылған адамдар негізі өмірді сәндеуге, жалпы үшінші айдан туылғандар, март айындалар, өмірді жақсартуға, өмірді оларға қаржы, дүние ол екінші орында. Олар әдем тамақтанғанды, әдем киінгенді, әдем қалаларды арлағанды. Өте дәмді тамақтар жақсы көреді. Қалаларды арлаған, жаңа жеп көргенді жақсы көретін адамдар болып есептеледі. Жалпы үшінші айдан туылғандар. Сіз сол жаңағы екісінен туылып тұрсыз, әрі үшінші айдан туылып тұрсыз. Мына 84 жаңа шыққан жылдар қаржылай жақсы жыл болып тұр. Қалай 28 болып тұр, 84-ті бір ақ 8 емес па? Жоқ, бәрін қосқан кезде өзіміз есебіміз бар ғой. Методикасы бар. Методикамыз бойынша сол 28 болып тұр. Жалпы айтатын есте сақтау қабілетіңіздің нашарлау екен. Ол бір жағынан жақсы, ондай. Бұныңыз да рас болып тұр. Есте сақтау қабілетін нашарлау болған адам кекшіл болмайды ешқашан. Қазір ренжісі қазір ұмытып кетті. Ал есте сақтау қабілеті мықты болған адамдар ұзаққа дейін мен ренжітпеді ғой деген секілді жаңағы ренжігіш болып келеді. Кек сақтағыш болады, әрі кішкентай кезінде болған нәрсенің бәрі жақсы болсын, жаман болсын ұмытпай жүретін адамдар. Ал сіздің есте сақтау қабілетіңіз нашар, соны дамытуыңыз керек. Ол кітап оқу керек адам, немесе жаңағы есте сақтау қабілетін жақсарту үшін өзінің специально оқитын кітаптары бар, психологиялық кітаптары бар. Немесе Ғаділбек Жанайдың еске сақта дейтін әнді көбірек тыңдау керек. Иә, соны тыңдасын. Енді әнді білмеймін, но негізі кітап оқыған есте сақтау қабілетін жақсартады. Өзіңіз айттыңыз ғой, 19 білім жылы дедіңіз, мен содан бастаймын. 1 қаңтардан бастап кітапқа отырайын. Неге қазірден бастамасаң кітап сатып алуға? 2019 деген білім. Жоқ, қазір сатып алсаңыз кейін оқисыз, бүгіннен бастаймын дедім. Оқып қоямын бүгін сатып алсам. Өзі ханым, біздің бір көрерменіміз хабарласып жатыр екен. Ол жоқ, байланысқа жаңа шыға алмай қалған екен, бірақ сұрағын айтып үлгерген екен біздің редакторларымызға. 13 деген санға байланысты. 13-ші айдың 13-ші жұлдызында дүниеге келген. Соған байланысты не айтар едіңіз дейді? Біздің мұсылман халқымызда 13 деген сан жаман сан емес. Оның үште отау иесі дейді, ол жаңағы мына Қытайда немесе басқа мемлекеттерде 13 деген сан, мына орыстарда көбінесе 13 это знак ведьмы деп жаңағы айтып жатады, бізге оның ешқандай қатысы жоқ. Мүшел жазып бізде. Мүшел жазып болғанда ол 13 деген сан өте жақсы сан. Бір ол адамның характері, үш ол білім, адамның алдына қойған мақсатына жылдам жету саны деп есептеледі. Мақсат қойдым, сол мақсатын жетеді. Және 1 мен 3-ті қосқан уақытта ол 4 болып келеді. Ол денсаулық саны. Қайта 13-ші туылған адамдардың көбісі денсаулығы жақсы болады. Оларда мынандай қорқынышты аурулар болмайды. Ісік аурулары, оның ешқандай өмірден кедергі жасайтын аурулар болмайды ол адамдарда. Өзі ханым, мен мына сіздер жаңа 1-ге 3-ті қостыңыз, 4 дедіңіз, 4 денсаулық саны дедіңіз ғой. Бұл бұлжымас осы несі ма, или бұл өзгеруі мүмкін ба? Денсаулық басқа да санға қарта кете беруі мүмкін ба? Әлде жоқ, осы нумерологияда бұлжымас сондай сандар өзгермей ма? Енді нумерологияда 1-4 бар адамдар өзі денсаулығы жақсы деп есептеледі. Сізде 2-4 болып тұр, бәрін қосқанда ол адамның спорттық қабілеті бар екенін, ол спорт болғанда ол адамдар медалист дедім ғой жаңа, жалпы жеңімпаз болатын адамдар. 3-4 бар адамдар, бізде Головкиннің 3-4 бар, Илья Ильиннің мен ерінбей есептеп шықтым олардың бәрін.
мен оны есептегенім, зерттеп шыққан шынымен да бұл сәйкес келеді ма жоқ па дегенде. Ал төрті бар адамдар, олар азартны ойындарға, мына құмар ойындарға жақын болып келеді. Олар өздерін өздері ұстай алмайтын адамдар болып келеді. Ол жаңа біреу ма, оның төртеу ма, бесеу ма, сол ұлысына да байланысы болып келеді. Демек, төрт екеу болу керек қой, денсаулық жақсы болсын. Төрт екеу болса, ол норма болып есептеледі. Барлығымыздың денсаулығымыз жақсы болсын дейміз енді. Осы орайда біздің тағы бір денсаулыққа байланысты дәрігерлер дәрісі деген айдарымызға кезек келген екен. Бағдарламамыз сол айдармен жалғастырайық. Ендеше, біз өзіңізбен осы тұстан қоштасамыз. Сәттілік тілейміз. Сіздерге де сәттілік тілеймін. Таңертеңгілік уақытыңызды бөліп келіп, біздің өзіңіздің ойларыңызбен бөліскеніңізге рахмет. Сізге рахмет көп-көп. Сіздерге де рахмет. Біз бағдарламамызға қарай жалғастырамыз дәрігер кеңесі. Жалпы онкология дегеніміз не? Қатерлі ісік неден пайда болады? Онкологиялық ауруларын қалай алдын алу керек? Дәл осы жөнінде бүгін біз дәрігер кеңесінен толыққанды біле жатармыз. Ауру адамның басына берген сынақ. Бүгінгі қоғамның дерті – онкология. Бұл дертпен отандық медицина қалай күресіп жатыр? Балалар онкологиясының жағдайы қандай? Бір факторлар бар енді, мүмкіндігінше айтамыз, біз оны физикалық, химиялық факторлар, радиацияның әсерлері дейміз, олар бір қандайда бір тұрған нәрсені оятатын факторлар болуы мүмкін. Басқа аурулар секілді, мысал қалатын болсақ, дене қызуының көтерілуі, құсу, ішінің ауруы, үлкен дәретінің жиілеуі сияқты, жалпы барлық ауруларда кездесетін симптомдар. Жалпы онкология дегеніміз медицина ғылымында ісік ауруының пайда болу себептерін, даму жолдарын, клиникалық белгілерін және оның сақтану жолдарын зерттейтін саласы. Дәл осындай аурулардың алдын алу үшін қазіргі таңда азаматтар үй жағдайында ем қолданып жатады. Бұған арнайы маман не дер екен? Көбінесе ата-аналар дене қызуы көтеріліп тұрды ма, тез арада жақын тұрған аптекаға барады да дәрілерді алып қызуын түсіре қояды. Нұсқаусыз. Иә, ешқандай рекомендациясыз, ешқандай дәрігерлердің қарауынсыз солай. Одан ары қарай барады да жаңағы емші, балшы, балгерлерге қарай кетеді. Сөйтіп сондай-сондай нәрселерменен уақытты өткізіп алады. Бұл онкологияда титтей да бір уақытты айтайын бір күннің өзі, немесе бір аптаның өзі, бір 10 күннің өзінде алатын рөл үлкен. Егер сізде үздіксіз жөтел, немесе тамақтың қарлығуы, жұтынудың қиындығы туып жатса, кеуде тұсының ауырлауы, немесе тәбеттің нашарлауы болса, дене қызуы ұзақ уақыт бойы көтеріліп жатса, себепсізден себепсіз салмағыңыз біртіндеп азайып кетсе, және де салауатты өмір салтын ұстанбасаңыз, осындай жағдайда уақыт жоғалтпай дәрігерге қаралыңыз. Егер де балаларында қандайда бір мазасыздық болса, қандайда бір жаңағы кез келген аурудың жаңағы температура ма, іш ауру ма, іш өту ма, бас айналу, құсу, жүрек айну, жүрісінің өзгеруі да, оның барлығы кез келген балада болса, оны тез арада дәрігерге жүгіну керек. Бала дүниеге келместен бұрын баланы жоспарлау керек. Яғни әкесі де, анасы да түрлі ішімдіктерден, темекі, жаңағы шегулерден, шылым шегуден, бүткіл зиянды нәрселерден өздерін аулақ ұстау керек деймін. Иә, онкологиялық ауруларды емдеуге дәрігерлер қанша әдісті енгізсе де, жаңа технологияларды қолданса да, ауруды ерте кезде анықтау таптырмас мүмкіндік. Аурудың жақсысы жоқ, тек мына дерттің ең қиыны бір сатыдан екінші сатыға жылдам өтіп кетуінде, сол себепті аурудан сақ болайық ағайын. Қадірменді көрермендер, тікелей эфирде таңғы хабар бағдарламасы, студия телефоны 70-10-10, ал қала коды 71-72, қоңырау соғыңыздар, хабарласыңыздар. Бүгінгі біздің күн сауалынан сіздерден жауап күтеміз. Бокс десе, ішкен асын жерге қоятын жанкүйерлер үшін жағымды жаңалық бар. Жақында отандасымыз Головкинді еш жеңілмеген әлем чемпионымен айқасқа шақырды. Иә, Геннадий Головкинге WBO нұсқасы бойынша супер орта салмақтағы әлем чемпионы мексикалық Хилберто Рамиреспен титул үшін жекпе-жекке шығуға ұсыныс түсті. Рамиреспің бапкері Эктор Сапари Головкинге тездетіп шешім қабылдауға асығуды, сондай-ақ сурдо клиенті болып табылатын ESPN телеарнасына қосылуға кеңес берді.
эксперт. Егер Головкин супер орта салмаққа көтерлер болса, онда Рамирес дивизионда тағы бір шоу өткізер еді. Менің ойымша, бұл жалпы барлық жанкүйер үшін өте керемет жекпе-жек болатын сияқты деген екен Сапари. Әрине, бұл пікірге алып қосарымыз жоқ, ал негізі Головкиннің рингке оралу алдағы жылдың көктемінде жоспарланған. Оған дейін былғары қолғап шеберіне денесін шынықтырып, миын тынықтырып алатын уақыт бар. Ал біз таң хабар көрермендеріне музыкалық үзілістен соң қайта ораламыз. Нұрлан Әлімжан, «Іздедім сені», «Іздедім сені» әнімен жалғастырамыз. Сені жерменен көктен іздедім сені күндерден өткен аңсаймын сені келгенде көкті аяуда бейне кездеспей кеткен көрермен таң хабардың кезекті қонақтарымен таныс болыңыздар. Астана қаласы әкімдігіне қарасты Қуыршақ театрының актерлері Айжан Садықова және Серікжан Есімбеков. Қайырлы таң, қош келдіңіздер. Қайырлы таң. Алдымен сіздерді құттықтауға рұқсат етіңіздер. Бізге студиямызға Ақжолтай жаңалықпен келіп отыр екенсіздер. Кеше ғана солтүстік Африкадан ғой, Тунисте. Набель деген қалада үлкен 17 мемлекет арасында фестиваль. Бұл халықаралық? Халықаралық фестиваль. Халықаралық Неаполис 33-ші рет өткізіліп отыр. Сонда, сіздер қандай марапатпен келдіңіздер? Ең үздік балалар қойылымы. Тамаша. Осы номинация ғой. Иә, Қуыршақ театры үшін ең үздік балалар қойылымы деген, енді біз үшін де өзі ең үлкен жүлде деп білеміз. Бас жүлде бірінші орын деген емес біздің Қуыршақ театрында. Ең үздік балалар қойылымы және мынау көрермендер ықыласы деген. Сіздер қандай қойылыммен барып едіңіздер? Біз ол жаққа
Краски Востока, қазақша. Енді, біз жалпы басқа мемлекет болғандықтан, ол жаққа біз жалпы мәдениетін көрсеткіміз келді. Ол жерде тек қана мынандай қазақи қуыршақтар ғана емес, ол жерде әр түрлі қуыршақ түрлері мен және қазақтың ұлттық ойындарын көрсетті. Ол жерде, мысалы, сол жаққа барып қойған кездеріңізде бұл тілі жаңағыдай ағылшын тілі деген сияқты нәрсеге аударылып жасалынды ма? Иә, ағылшын тілінде кейбір, мысалы, арқан тартысы ойынын ойнаттық, сол мемлекеттің балаларына ағылшын тілінде түсіндіріп, айтып, балаларды екі топқа бөліп, өзіміз бірге жүріп, арқан тартысты ойнаттық. Ол қойылымда біз бәйгені, көкпарды, жалпы қуыршақ театрына келсеңіздер көресіз. Бәйгені де, көкпарды. Сіздерді Туниске шақырам деп қойдым. Ол елде мемлекеттік тілі француз тілі. Сол француз тілінде біздерде сол көкпар, бәйге, қызғу. Олар жалпы қалай қабылдады біздің енді мынау? Өте ұнады оларға. Біздің қуыршақ театрының өнерін. Біздің мәдениетті. Жалпы біздің театр мен басқа мемлекеттің театрларының арасы жер мен көк деп айтсақ болады. Олардың енді білмеймін, біз үшін ол кісілердің қойылымдарын енді біздің қазақстандық балалар онша қабылдайды деп айта алмаймын. Өйткені олардың балаларына біздің балалар өте, біздің қазақтың балалары жалпы өте талғампаз. Бұл сіздердің сол қойылымдарыңыз кәдімгі көрермендердің қатысуымен өтті ме? Тек қана жаңағы қазылар алқасынан ойнадыңыздар ма? Біз 4 рет ойнадық. 4 рет ойнадық. 4 ретінде де мынау зал лық толы болды. Қазылар алқасында кім болды? Қазылар алқасы дегенде, қазылар алқасы ол жерде кішкентай балалар болды. Өздері таңдады. Иә, жалпы жақсы қабылдады. Бағалау жүйені сол балалар қойып отыр. Иә, балалар арқылы. Ал басқа театрлардың қойылымдарын сіздер көрдіңіздер ме өздеріңіз? Көрдік. 17 мемлекеттің театрлары болды. Қалай екен осы қуыршақ театры әлемінде қандай жаңалықтар бар екен? Заманауи бір... Заманауи жаңа қойылымдар, заманауи заманға сай қойылымдар. Бар негізі. Бірақ енді марионеттік қуыршақтар. Марионетка қуыршақтардан негізі өте қазір жақсы дамып жатқан бір түрі. Бірақ енді біздің Қазақстанда қалып қойды деп айтпаймыз. Әдістері көп. Бізде өзіміздің өнерімізді барымызша көрсетіп бақтық. Ол жақтың көрермендеріне де барлығына ұнады деген ойдамыз. Өздеріңізбен бірге. Жалпы біздің қойылымның ерекшелігі, біз тунистік көрермендерді өзіміздің темпераменттен алған сияқтымыз. Бей де бар, қара жорғанда білейміз. Өздеріңіз дыбыстадыңыздар ма? Өзіміз дыбыстадық, иә. Қара жорғамызды да қостық, ол жерге жаңағы бүкіл ұлттық ойындарымызды. Жалпы мен өз қуыршақ театрына барып көрмеппін да. Енді маған қызық болып тұр осы. Мүмкін қазір бір қойылымды көреміз, иә. Қойылым болғанда, міне бізде сол қойылымда осы... Қазір не көрсетіп жатырсыз? Сол қойылымның кейіпкерлері ғой. Кейіпкерлері жалпы. Қойылымның кейіпкерлері. Енді негізі көп қуыршақтарымыз жолды көтере алмай ауырып қалды. Мәссаған. Ондай да болады. Ондай да болады. Ондай да болып тұрады біздің мынандай кішкентай әдемі қуыршақтар. Мына қуыршақтар таныстырып өтсек, мына менің, мына Айсұлтан, мына Айсұлтанның жары Айсұлу. Осы екі қуыршақтың негізі бастап... Онда былай болсын қазір, онда біздің көрермендерімізге де қызық болсын. Қазір бізде 8-дің уақытында жаңалық басталып кетеді. Біз жаңалықтардан кейін қойылымды сол кезде көрейік. Сондықтан құрметті көрермендер, сіздер біздің қазір сағат 8-де жаңалық жаңалықтарынан кейін міндетті түрде таң хабарға қайтадан қосыламыз. Сол кезде біздің қуыршақ театрының қойылымын бірге тамашалайтын боламыз сіздермен бірге. Ал әзірге сұхбат жалғастырайық. Тағы қандай, бұл жалпы бұл додаға біздің Қазақстан бұрын соңды қатысқан ба еді осы сіздер барып келген жарысқа? Біз бірінші рет. Біздің Қазақстанда. Сіздер таныстырғанда Қазақстан Республикасы деп. Қазақстан деп. Барлығы негізі ол жақта бір қызығы, мысалы, жүресің, барлығы нихао деп. Қытайша. Бізді Қытай деп ойлайды, біресе кореян. Әй, Қазақстан біз. Қазақпыз. Қазақпыз. Қайта-қайта қоймаймыз бізді. Қызықты жағдайлар болған. Мен сол Тунисте дүкенге кірем, дүкенге кірсем маған арабша сөйлейді өздері, французша сөйлейді. Сөйтсім мен өзім сол тунистіктерге келеді екен. Иә, сіз қазір ұқсамайсыз. Жалпы өздеріңіз негізі осы қуыршақ театрының мамансыздар ма? Иә, мамандықтарыңыз. Дипломыңыз, иә, мен
2001 жылы Жүргеновті бітіріп келген мен осы Астанаға. 2001-де бітірдім. 97-мен 2001-ден. Неліктен енді таңдау қуыршақ саласына түсті? Қызығушылық болды ма сондай кішкентай кезден бастап? Иә, ұнайды, өте қатты ұнайды. Жалпы негізі балалармен жұмыс істеген өте жақсы. Балалардың энергетикасы, энергетика алмасу болады ғой, энергетика алмасу деген. Негізі жақсы. Сол балалардың енді әлемінде жүргенген адамда қартаймайды ғой ешқашан. Ол көңілі де, эликсир ғой, балалармен эликсир ғой, мәңгілік жастық шақтың эликсирі ғой. Алдағы уақытта енді сіздердің театрларыңыз қандай да гастрольдік сапарларға шыға ма? Біздің театр жалпы осы міне Тунис еліне барып келдік қой, 17 мемлекеттің арасында жүрдік. Сол кезде біз көп деген шақыртулар алдық. Қазір бізге хабарласып жатқан көрермен бар екен, қабылдап алайық, содан кейін жалғастырамыз. Қайырлы таң, сіз тікелей эфирдесіз. Саламатсыз. Есіміңізді айтып кетсеңіз, қай қаладан хабарласып тұрсыз? Менің есімім Мәуежан, Астана қаласынан хабарласып тұрмын. Аяжан, аха. Мәуежан. Саламатсыз. Аха. Жаңа жылдарыңызбен құттықтап қояйын. Рахмет, сізді құттықтаймыз. Менің ойымша, жаңа жылды Қазақстандағы екі рет қарсылады. Ол осы келе жатқан жаңа жылымыз және де мен тілім сіңілген 22-ші наурыз жақсы Мөнежан, сіздің жауабыңыз бір ерекше жауап болып отыр шындығында да. Қабылдаймыз, сіздің нұсқаңыз осындай ғой. Бағдарламамыз соңына дейін көріңіз. Аха, жақсы. Аха, біздің қонақтарымызға сауалыңыз жоқ па? Жоқ, жалпы шығармашылық табыс тілеймін. Рахмет. Балаларды қуантып жүре берсін. Рахмет. Жақсы, көп-көп рахмет Мөнежан. Мөнежан деген есімде ерекше есім екен. Жауабы да ерекше болды. Сол жаңа айтып жатырмыз ғой, сол жерде біз осы сапарымызда Анкараға, Индияға шақыртылулар алдық. Және Құдай қаласа осы Тунис еліне фестивальға бардық қой біз. Енді гастрольдік сапарға шақырып жатыр. Ол кісілер өздерінің балаларына біздің мәдениетімізді көрсеткісі келеді. Алмасу гастрольдік. Иә, сондай. Жалпы бұл байқау жөнінде қайдан білдіңіздер сіздер? Бізде осындай елде осындай байқау өтейін деп жатқандығы жайлы. Өзіміздің осы Астана қаласында екі рет Құралай атты фестиваль халықаралық қуыршақ театр арасында. Қуыршақ театрлар арасында біз жаңағы Германия, Франция, Италиядан қуыршақ театрларын шақырдық. Осы Тунис елі де бізге келді. Қытайдан да келді. Көп мемлекеттен біз өзіміз фестиваль өткіздік. Қазір біздің өзіміздің ассоциациямыз бар. Осы фестивальді өткізетін біздің театрымыз оны ұйымдастырып, біздің театр ашқан оны. Сондықтан біз көп мемлекеттермен қазір қарым қатынастамыз. Біздің театр өте қазір жақсы, мынау біздің Россияның театрларымен де. Жалпы сіздер осы ассоциацияның арқасында қай елде қандай байқау болатынын жақсы біліп отырасыздар. Жақсы біліп отырамыз, иә. Және де барған жерімізден құрық айтпаймыз. Бүгін осы мына Тунисқа барған жерімізден де бірнеше шақыртулар алып келдік. Марапатпен, иә, көп жерге шақырады бізге. Енді Қазақстан дегеннен кейін оларға енді шынында да жаңа ұнағаннан кейін ғой, Анкараға, Түркияға шақырту алғанда, Туниске жаңа гастрольдік сапар. Енді бара алатын мүмкіндіктеріңіз бар ма жаққа? Енді ол гастрольдік сапармен шақырып жатқан жатыр. Гастрольдік сапармен де шақырып жатыр, фестивальға да шақырып жатыр. Енді оны театр шешеді, мемлекет шешеді. Егер қаражат жағы бөлініп жіберіп жатса, біздің театр жоқ деп айтпайды. Ол енді гастрольдік сапарларыңыз, ал біздің мынау Қазақстанның қазақ балалары қайда көріп? Біз қазақ балаларына біздің қазір театрымызда 17 желтоқсаннан бастап жаңа жылдық қойылымдарымыз болып жатыр. Жақсы, рахмет. Қазір бізде сағат 8, демек жаһан жаңалықтарының уақыты. Жаңа өткендей құрметті көрермендер, жаңалықтардан кейін біз қайтадан оралатын боламыз. Қуыршақ театрының қойылымы сол кезде бірге тамашалайтын боламыз. Қайырлы таң, қазақ елі. Сіздермен бірге Хабар арнасының тікелей эфирінде таңғы хабар бағдарламасы. Бүгін 27 желтоқсан, бейсенбі. Осы орайда бүгінгі күн сауалын тағы бір рет қайталап өтейік. Қай елде жаңа жыл мерекесі екі рет тойланады деген сауал қойылған болатын. Студиямыздың байланыс нөмірі 7010. Біз сіздерден жауап күтіп отырмыз. Аха. Ал біздің студияда Қуыршақ театрының актерлары, біз сұхбатымызды одан ары қарай жалғастырамыз. Жаңа көрермендерімізге уәде еткендей, қазір енді қойылым қазір қысқаша бір үзіндіге келе жатырмыз. Айсұлтан, айсұлтан. Жалпы бұл Қуыршақтардың көңіл күйі қалай осы
Бұлар жолдан шашып келді. Жолдан шаршап. Солтүстік Африкаға барып келді ғой енді. Оңай емес. Ел көріп, жер көріп келе жатыр. Бақытты ұшақтар ғой. Жай ғана жер көріп, ел көріп емес. Бұлар Қазақстан елді сол жаққа барып, қазақ халқының салт-дәстүрін таныстырып келген қуыршақтар ғой. Әрине. Бәрекет. Енді қанекей көрейікші қуыршақтардың өнерін. Міне, қуыршақ. Көрермендерге уәде етіп қой. Мына қуыршақ бізде тұрысты қуыршақ. Аты кім қуыршақтардың? Менің қуыршағымның аты Айсұлу. Ал менің есімім Айсұлтан. Мынау менің жарым, болашақ жарым Айсұлу. Әлде болашақ жарым емессің бе? Тұра тұрыңыз. Біз жалпы Қазақ елін жаңа жыл мерекесімен құттықтаймыз. Және де барлық біздің көрермендерімізді қуыршақ театрына шақырамыз. Мекен жайымыз Республика 3, қалалық қуыршақ театры. О, бұл кісі жарнама айтқан жақсы көреді. Әрбір сенбі және жексенбі күндері біз балаларды, кішкентай ғана көрермендерімізді, кішісі болсын, үлкені болсын, қойылымызға шақырамыз. Сіздер де келіңіздер. Келіңіздер, әрине. Қайырлы таң, Қазақ елі. Ай, Айсұлу, шай құй. Ал енді қуыршақтардан біздің мынау жаңа жылдық бір құттықтаулары қалай болады екен қуыршақтардың? Ой, керемет болады ғой. Айсұлтан, ал қазақстандықтар, Хабар телеарнасының көрермендері, баршаларыңызды, мына мойным сәл ауырып тұр, өйткені ұзақ жолдан оралдым мен. Түсінерсіздер, барлықтарыңызды жаңа жыл мерекесімен құттаймыз, келе жатқан еліміз тыныш болсын. Ұрпақтарымыз аман болсын деп. Иә, ұрпақтарымыз аман болсын. Әкешіміз, ең жақын бауырларымыз қасымызда жүріп, дендері сау болсын. Жүзімізден күлкі, бойымыздан қуат кетпесін. Әумин. Міне, сіздің де бойыңыздан қуат кетпесін. 80-ге толсаңыз да осылай жап-жас болып жүре беріңіз. Ал енді біздің қыздар не дейді? Қыздар. Қыздар да жаңа жылмен құттықтайды. Ал кеттік Айсұлу. Айсұлудың құттықтауы. Барлықтарыңызды жаңа жыл мерекесімен құттықтаймын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Рахмет, Айсұлу. Керемет, шыны дейді. Осындай жетістіктеріңіз көп бола берсін. Рахмет. Алдағы уақыттағы жоспарларымызды тағы бір айтып өтсек, бізге кейін жаңадан қосылып жатқан көрермендеріміз бар ғой жаңадан. Қандай қойылымдарға куә бола алады біздің балақайлар? Біздің қуыршақ театрында әр түрлі жаста қойылымдар. 3 жастан 15 жасқа дейін. Жалпы үлкен балаларға да арналған қойылым бар. Мәңгілік бала бейне, өздеріңіз білесіздер. Сол қойылым да бар. Біз қазір осы 30-шы желтоқсанға дейін жаңа жылдық ертеңгіліктер өтіп жатыр, ертегілер өтіп жатыр. Одан кейін біз жалпы сенбі, жексенбі сағат 12-де орыс тілінде, 2-де қазақ тілінде қойылымдар бар. Бізде көп репертуарымыз өте үлкен. Келіп көрсеңіздер де болады. Арыстан патша қойылымы, суперсі жайындағы ертегі, қаңбақшал өзіміздің, қазағымыздың ертегілері. Қанша жастан бастап дедіңіз балаларды? Жалпы негізі 3 жастан. Енді баланың 2 жастың балаларда келе береді балалардың түсінігіне байланысты. Бірақ қойылымдар әртүрлі жасқа бөлінеді. Тағы да бір айтып кететін үшін, әрбір қойылымның алдында көрермендер жарты сағат бұрын келеді. Аниматорлармен интерактивтік ойындар жүргіземіз балалармен. Әртүрлі, бұл кезде де біз қазақтың ұлттық ойындарын да ойнатамыз жалпы. Негізі жалпы қазір бізге хабарласқан көрермендер екен, сауалы бар ғой. Қабылдай, қайырлы таң. Саламатсыз ба? Сіздің есіміңіз? Қай жақтан хабарласып тұрсыз? Айгүл, Астана қаласынан. Аха. Иә. Сіздің жауап беретініз. Жақсы. Бірінші жаңа жыл сынаға. Ерланда Торнева Қытай жаңа жыл бойынша екінші жаңа жыл февральда бұл екі елде жылай тойланады. Біреуі Қытайда, біреуі Израильде. Израильде жаңа жыл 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 жаңа жы
Сіздің жауап нұсқаңызда екі ел, солай екі ет тойлайды. Қытай және Израиль дейсіз ғой. Иә. Ал енді біздің студия қонақтарына сауалыңыз бар ма? Қуыршақ театрының актерлеріне. Жақсы. Жақсы, рахмет сізге. Рахмет сіздің жауабыңызды қабылдаймыз. Бағдарлама соңында бірге анықтайтын боламыз. Сіздерге үлкен алғыс айтамыз енді. Жетістеріңіз көп болсын, тағы да сондай көптеген жаңа халықаралық дәрежедегі гастрольдік сапарларыңызбен біздің елдің мәдениетін, салт-дәстүрін, жалпы біздің елді таныстырып жүре беріңіздер. Көрермендеріңіз көп болсын. Рахмет. Сондай қуанышты жаңалықтарды жолығайық. Ал біз бағдарламамызды одан ары қартай, бүгінгі күн райы мәліметтерімен жалғастырамыз. 27 желтоқсанға арналған ауа райы болжамы. Ақтауда қар жауады, күндіз -6, түнде -8 градус. Атырауда қар жауады, күндіз -1, түнде 5 градус нөлден төмен. Оралда қар жауады, күндіз -9, түнде сынап бағанасы 11 градусқа дейін төмендейді. Ақтөбеде де қар жауады, күндіз -9, түнде -14. Қостанайда күн құбылмалы, қар жаумайды, күндіз -18, түнде -21 градус. Павлодарда күн шуақты, күндіз сынап бағанасы 27, түнде 33 градусқа дейін төмендей. Петропавлда күн құбылмалы, күндіз -22, түнде -28. Өскеменде күн ашық, күндіз -16, түнде 29 градус аяз болады. Көкшетауда күн құбылмалы, күндіз -17, түнде 24 градус аяз. Семейде күн ашық, күндіз -17, түнде сынап бағанасы 33 градусқа дейін төмендей. Қарағанда қар жауады, күндіз -14, түнде 24 градус нөлден төмен. Жезқазғанда қар жауады, күндіз -10, түнде -12. Қызылордада қар жауады, күндіз -7, түнде -13. Шымкентте нөсер жауын күтіледі, күндіз 4 градус жылы, түнде 1 градус нөлден жоғары. Түркістанда өткінші жаңбыр жауады, күндіз 2 градус жылы, түнде 0 градус шамасында. Тарызда қар аралас жаңбыр жауады, күндіз +1, түнде 1 градус суық. Талдықорғанда қар жауады, күндіз -1, түнде 8 градус нөлден төмен. Алматыда қар аралас жаңбыр жауады, күндіз +1, түнде 3 градус нөлден төмен. Астанада күн құбылмалы, күндіз -18, түнде 25 градусқа дейін күн суытады. Таң сәріден оянып, хабар арнасының алдына жайғасқан көрермендерімізге бүгін күн сәтті болсын дейміз. Таңғы хабар бағдарламасы одан әрі жалғасын тапты. Раушан, жаңа жылды қарсы алуға санаулы күндер қалды. Осы тұста, осы мереке туралы біраз қызықты деректер іздегенім бар еді. Айтшы. Қандай жақсы, менің де жаңа жыл туралы бірақ қызық деректерім бар негізінен. Алдымен енді сен бастай қойшы, тыңдайықшы. Мен бастайтын болсам, енді Италияда жаңа жылдың түні ескі киімдер терезеден лақтыру дәстүрі бар екен. Терезеден лақтырады екен. Яғни олар киімнен бастап ыдыс, тіпті жиһаздан да құтылуға асығады екен. Не құрлым көп заттардан құтылсаң, жаңа жылда сол құрлым байлықпен табысқа кенелесің деген ырымы бар екен ол елде. Қызық екен. Енді Тибет жерінде жаңа жыл қарсаңында бәрі бәліш жасап елге таратады екен. Байлықтың көлемінің кепілі таратқан бәліштің санына байланысты болады екен. Я Шыршаның астында сыйлықтарды қалдыру дәстүрі 18-ші ғасырдан бастау алады. Орыс дәстүріне сондай-ақ Шыршаны тәттілермен безендіру жатады. Ал Ресей зейнетақы қоры Аяз атаға ертегілік еңбек ардагері атағын берді. Осындайда марапат болады екен. Я құрметті көрермендер, таң хабарда бұдан да басқа жаңа жыл туралы қызықты ақпараттарды сәлден соң жалғастырамыз. Ал қазір бүгінгі күнге арналған жұлдызнамаға кезек берейік. 27-ші желтоқсанға арналған жұлдыз жорамал. Тоқта, күннің алғашқы жартысында бұрыннан келе жатқан мәселелерді шешіп тастаңыз. Сонымен қатар мойныңыздағы үлкен жүктерден арылатын мүмкіндік бар. Торпақ, бұл күн маңызды кездесулер мен іскерлік келіссөздерге арналады. Олардың нәтижесі өз жемісін береді. Егіздер, бүгін досын сыйлықтар алатын күн. Кішкентай қиындықтар сіздің көңіл күйіңізді бұзбайды, ал үлкенге жол берілмейді. Шаян, күннің басында келіспеушіліктер мен даулар орын алуы мүмкін. Тіпті сіздің жақын адамыңыздың өзі сізге қарсы пікір білдіруі мүмкін, бірақ соның алдын аласыз. Арыстан,
әрі өз уақытында орындалу қажет болса асығыңыз. Бүгін өміріңізде үлкен өзгерістер болады. Жақсы білетін адамдар сізге шынайы ниетімен қол ұшын созуға әрқашанда дайын. Бекеш, сеніп жүрген адамдарыңыздың кейбірі түсініксіз әрекетінен табысқа жетуіңіз екіталай. Егер сіз өзіңізге сенімді болсаңыз, жағдайдың барлығын жақсы жаққа өзгертуге болады. Таразы, сіз адамдардың жан дүниесін жақсы түсінесіз. Олардың шынайы тілектерін, жоспарларын және ниетін білесіз. Содан бұлар көптеген адамдар сізге қолдау көрсете біледі. Сарышаян, туыстарымен жақын қарым-қатынаста одан сайын ұлғайды. Көптеген жағымды жаңалықтар есту үшін сәтті күн. Ескі таныстарыңызға кез болып, олар сізге жақсы жаңалықтар мен қызықты ұсыныстарды айтуы мүмкін. Мерген, өз мәселеңізге салғырт қарап, өзгенің пікіріне назар аударудың қажеті жоқ. Сондықтан жеке мәселе бойынша басқаның ақылына құлақ түрмеген жақсы. Тавишка, бүгін маңызды кәсіппен айналысып, табыс табуға қолайлы күн. Жаңа таныстармен кездесіп, романтикалық кештерге шақырту алуыңыз мүмкін. Бүгін жүрегіңіздің есін жолықтыруыңыз ғажап емес. Соқиғыш, үйде отырып уақытты босқа өткізбеңіз. Осы күнге жоспарлаған істеріңізді өзгертіңіз. Егер өзіңізге әлдебір көмек қажет болса, жақындарыңыз бен достарыңыздан көмек сұраудан тайынбаңыз. Балықтар, қызметіңізде үнемі қайталанатын мәселелер сізді асық шешім қабылдауға мәжбүр етеді. Эмоциялардан туындайтын осындай шешімдерден аулақ болыңыз. Қатарымызға енді қосылып жатқан көрермендерімізге қайырлы таң дейміз. Сіздермен бірге Хабар арнасының тікелей эфирінде таңғы хабар бағдарламасы. Осыған дейін жаңа жыл мерекесі туралы қызықты ақпараттармен бөлістік, ал енді Григориан күнтізбесі бойынша 3 күннен соң доңыз жыл табалдырықтан атта қалтыр. Осыған байланысты назарларыңызға доңыз жануар туралы, доңыз жыл туралы қызықты деректерді ұсынатын боламыз. Адам баласы қолға үйреткен алғашқы жануардың бірі дәл осы доңыз. Генетикалық зерттеу жұмыстарының нәтижесіне сүйенсек, жабайы шошқаны адамдар 2 мәрте қолға үйреткен екен. Еуропа және Азия аймағында. Доңыз айдағаныңа көніп, ұзақ жолға жүре беретін жануар болмағандықтан оны көшпенділер мүлде асыраған жоқ. Енді доңыз ортаға тез бейімделгіш келеді және психолог мамандардың айтуынша тез шешім шығаратын жануар екен. Қызықтысы олар кез келген нәрседен үркіп, үрейлене бермейді. Тіпті өміріне қауіп төнетін әрекеттерге де ойланбастан барады. Ең ақылды жануарлардың арасында доңыз 6-шы орында тұр. Оның миы 3 жастағы баланың ақыл деңгейіне сәйкес келеді. Пенсильвания университетінің ғалымдары шошқаның түрлі тапсырма шешу екенін тексеру мақсатымен компьютер ойынын үйретіп көрген екен. Нәтижесінде доңыздардың ақпаратты ұзақ уақытқа дейін есте сақтай алатыны анықталған. Енді үлкен танауларының көмегімен ол түрлі істі де ажырата алады. Яғни иіс сезу мүшесі жақсы дамыған. Жануарлардың бұл қабілетінен хабардар француздар 15-ші ғасырда трюфел саңырауқұлақтарын іздеу кезінде үй шошқаларын ертіп шығатын болған. Ал енді бүгінгі күнге орай нумерологтар қандай жорамал айтатынын толығырақ білу үшін келесі сюжетті назарларыңызға ұсынамыз. Бірге көрейік. Қайырлы таң, бүгін 90-ның 27-сі, күн саны 5. Бүгінгі күнің энергетикасы көшуге, жұмыс ауыстыруға, саяхатқа шығуға өте жақсы. Сонымен қатар, 5 саны медицинамен тығыз байланысты болғандықтан, бүгін тіс дәрігердің көмегіне жүгініп, бет әлпетті әзірлеуге, косметологқа баруға күн энергетикасы позитивті. Бүгін дүниеге медицина саласындағы білікті психолог, ақ халатты абзал жан дәрігерлер, сонымен қатар туризм саласында өздерін көрсете алатын қызметкерлер дүниеге келмек. Бүгінгі күннің энергетикасы өте позитивті. Сондықтан демалу үшін, қарым-қатынасты жақсарту үшін, махаббат үшін де күн жақсы. Күндеріңіз сәтті, қуанышқа толы өтсін. Қайырлы таң, құрметті көрермендер. Таң хабардың көрермендері енді қазір сағат тілі 8-ден 26 минут кеткен уақытты көрсетті. Біз бағдарламамызды одан әрі қартай жалғастырамыз. Күн сауын тағы бір еске салып кетейік, Рошын. Қай елде жаңа жыл 2 рет тойланады? Студиямыздың байланыс нөмірі 70-10-10. Сіздерден жауап күтеміз. Қоңырау шалыңыздар. Инстаграм парақшамызда сіздер үшін ашық. Пікір білдіріңіздер. Жеңімпаз бірге анықтаймыз. Дұрыс айтасың, ал бізде кезек бейнебаянда. Назар тобы қиналмай әнімен. Өліп-талып, күтіп алып, қыр соңынан қалмайсың.
Осы президенттер қанша жалақы алады деп ойлайсың? Бізден көбірек қолсын. Иә. Нақты қанша? Нақты қанша екенін білмеймін, бірақ бізден көбірек болады енді осы. Енді сіз құрметті көрермен, жер шарындағы дамыған мемлекет басшылары немесе премьер-министрлерінің қанша жалақы алатынын ойлап көрдіңіз бе? Статистикаға көз жүгіртетін болсақ, ел басшыларының жалақылары өздері басшылық жасап жатқан мемлекет экономикасына сәйкес еместігіне көз жеткіземіз. Мына суреттегі мінекей, мінекей статистика. Иә, статистикада АҚШ президентінің айлық алмайтынын көреміз. Трамп ел жетекшілігі үшін берілетін 400 000 доллардан бас тартқан алғашқы президент емес. Бұдан бұрынғы Роберт Говерд, Джон Кеннеди сынды ел президенттерде қомақты жалақыны алмаған. Ал Сингапур премьер-министрі Ли Сянь Лунның жылдық жалақысы бұдан да көп болған екен. Кішкентай ел бола тұрып, соншама көп ақша төленетіндігі үшін шағымдар түскендіктен премьер-министрдің алатын сомасы 36%-ға қысқартылған. Сонда оның жылдық жалақысы Канада, Ұлыбритания, Швейцария, Германия, Франция, Ресей және Австралия мемлекет басшыларының жалпы жалақысын қосқаннан да көп болып тұр екен. Иә, қызықты деректерді келесі сюжеттерден кейін тарқатып айтамыз. Қазір психологтың кеңесіне құлақ түрейік. Қайырлы таң көрермен. Бүгін біз алғыс сиқырына тоқталамыз. Сіз күнделікті өмірде алғысты қаншалықты жиі қолданасыз? Үнемі алғыс айтасыз ба? Алғыстың сиқыры өте керемет. Осы алғыс айту арқылы адамдар бір-біріне өзінің ризашылық сезімін білдіріп жатады. Алғыс айтқан кезде ішкі жан дүниеңізбен, шын ниетіңізбен рахметіңізді білдіресіз. Осы арқылы алғыс алған адам да, алғыс айтқан адам да өздеріне бір жақсы қуаныш сыйлайды. Сонымен қатар өздеріне де бір жан тыныштығын сыйлайды. Өмірлерінің мәнді, мағыналы өтіп атқанын осы алғысты күнде-күнде айтып тұрса, түсіне бастайды. Алғысты бата түрінде де айтып жатады. Оның да бір мағынасы бар. Ол адамзаттың өркендеуіне, өсіп өнуіне көп ықпал ететін болған. Көбіне көп алғыс айтатын адамдар, олар жүрегі махаббатқа толы, өмірлеріне риза,
бар қолындағы жан-жағындағы затты бағалайтын, өмірін бағалайтын адамдар үнемі алғыспен жүреді. Сіз күнделікті оянған сәттен бастап, барлық өміріңізге, осы жан-жағыңызға, тыныш мына бейбіт еліңізге, барлығына өз ризашылық сезіміңізді білдіріңіз. Осы арқылы сіз өміріңізді бағалайсыз, жан-жағыңызда жүрген жақындарыңызды бағалайсыз, сүйікті балаларыңызды, құрбы құрдастарыңыздың бәрінің өміріңізде болғанына риза болып жүресіз. Жалпы өміріңізді бағалай бастайсыз. Алғысты өміріңізде жиірек қолданыңыз. Жиірек алғыс алуға тырысыңыз. Ризашылық сезімін алу адамдардан сізді қуанышқа, шаттыққа бөлейді. Қатарымызға енді қосылған көрермендерімізге бейсенбі сәтті өтсін дейміз. Күн жағымды жаңалықтарға толы болсын. Рахжан, мені көптен бір толғандырып жүрген бір сұрақ бар еді. Қандай сұрақ? Мынау жаңа жылды қар жаумайтын, мүлде қыс мезгілі болмайтын елдер қалай тойлайды екен деген ой келді. Қар жоқ елдің бірі, мәселен, Кубада үйдегі барлық ыдысты сумен толтырып, жаңа жылдық түні далаға төгеді екен. Бұл олардың өзіндік жаңа жылдық ырымы саналады. Бұл әрекет барлық күнәлерді жуып, шаю деген мақсатта жасалады екен. Кубада жаңа жыл патшалар күні деп аталады. Ал Түркістан ше? Түркістанды сен айтпасаң. Түркістанда да қар жоқ қой, қазір. Жалпы мына Грекияда отағасы үйдің қабырғасына анарды жарады екен. Оның жан жаққа ұшқан дәндері сәттіліктің белгісі деп саналады. Ал Сібірді мекен еткен эскимостар жаңа жылды қар жауған күннен бастап санайды екен олар. Ол қызық екен енді. Осы тұста арулар үшін қажетті ақпарат айтайын. Келер 2019 жылы сәнге айналатын түс анықталды. Пантон зерттеу орталығы 2019 жылдың негізгі түсін қызғылт деп атады. Living Coral бұл соңғы айфондардың түсі. Бұл түс жылы жайлы түс. Ал 2019 жылы сәнді киімдер қатарына велосипедшілердің жабысып тұратын шолақ шалбары мен жиңі жоқ топиктер енеді. Сондай-ақ винтаж стиліндегі гүлді көйлектер 80 жылдардағы сәнде болған джинсы кіреді. Ал жаңа жылдың басты сәнді киімі Аяз атаның бас киімін қалай жасауға болады? Мұны бізге әріптесіміз Жанерке Ербосынқызы келесі сюжетте көрсетеді. Эфирде сән және стиль айдары. Қайырлы таң, құрметті көрермендер! Бүгін біз сіздерге мынадай ерекше көңіл күй сыйлайтын жаңа жылдық бас киімнің жасалу әдісін көрсетеміз. Бізге ол үшін қызыл түсті велюр матасы керек, және жасанды тері керек. Бас киімнің негізін құрайтын үш деталь қиып аламыз. Оның біріншісі қызыл түсті велюрдан қиылған конус тәрізді пішін. Ол деталдің ұзындығы 50 сантиметр болу керек. Ені 55 сантиметр, 56 сантиметр болу керек. Екінші деталіміз біздің жасанды терінің ұзындығы 58 сантиметр болу керек. Және ені 8 сантиметр болу керек. Үшінші деталіміз бас киімнің жоғары жағында тұратын шеңбер тәрізді пішінді қиып аламыз, оның диаметрі 8 сантиметр болу керек. Ең бірінші конус тәрізді деталімізді екіге бүгіп, 1 сантиметрлік тігіс беріп аламыз. Содан кейін жасанды теріні де екіге бүгіп, нәжеден 1 сантиметрлік тігіс береміз. Келесі енді мына детальді бір-біріне қосып тігеміз. Әрі қарай үш детальді бір-біріне біріктіреміз. Міне бас киіміміздің негізі дайын, енді соңғы элемент үшінші детальді біріктіріп қосамыз. Міне бас киіміміз дайын болды. Енді оны киіп қолдана берсеңіздер болады.
Ауыр атлетика спортында үлкен жаңалық. Лондон олимпиадасының қола жүлдегері деп танылған зілтемірші Анна Нұрмұхамбетова үлкен спортқа қайта оралды. Жарақатына байланысты ауыр атлетикадан алыстап кеткен Анна Көкшетауда өткен республикалық турнирде чемпион атанды. Лондонда 69 келіде сынға түскен Нұрмұхамбетова бүгінде 89 келіге дейінгі салмақта бақ сынап жүр. Еске сала кетейік, Анна Нұрмұхамбетова 6 жылдан соң Лондон олимпиадасының қола жүлдегері деп танылды. Рио олимпиадасының алдында жарақатына орай ота жасатқан ол бүгінде спорттық бауына еніп келе жатыр. Спорттан сүйінші ақпардан соң кезекті әріптесіміздің сюжетіне береміз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Таңғы хабардың әлі де тартуы бар. Ағзаға пайдалы таңғы ас күн бойы энергияны ұстап денсаулықты сақтауда маңызды рөл атқарады. Қайырлы таң! Бүгін біз пайдалы таңғы ас әзірлеу үшін Гүлназ Кутикайдың үйіне келдік. Қайырлы таң! Қош келдің! Рахмет, көңіл күйіңіз қалай? Көңіл күйім өте жақсы. Бүгін біз көрермендерімізге қандай ас әзірлейміз? Бүгін біз таңғы асқа ірімшіктен жасалған тағам дайындаймыз. Ол үшін 300 грамм ірімшік, 1 жұмыртқа, 3 ас қасық қант, ванилин, шымшым тұз, 3 ас қасық ұн, әсемдеуге бүлдірген және жалбыз жапырағын алдым. Ендеше бастайық? Бастайық. Біріншіден, бүгін біз қолмен жұмыс жасаймыз, сондықтан қолғап киіп алайық. Кидік. Бастайық. Біріншіден ірімшік аламыз. Осы ірімшік өте дәмді. Иә, өте дәмді және пайдалы. Кальциге өте бай. Енді ірімшікке бір жұмыртқа қосамыз. Араластырамыз ба? Да. Қан қосайық. Тұз бен ванилин қосайық. Енді еземіз. Бұны жасау қиын емес сияқты. Қиын емес. 10-15 минут кетеді. Қандай таңғы астар ішесіз? Жұмыртқадан жасаймын, ірімшіктен жасаймын, омлет істеймін. Артық ыдысты жинап тастайық. Сосын мен сізге көмектесейін. Қазір енді ұн салып араластырамыз ба? Иә, ұн саламыз. Бұл жерде қанша шығады? 10-12 дана шығады. Енді бізге тарелка мен ұн керек. Мен нанды араластырып тұрайын. Ал енді ас қасықты аламыз. Не саған? Енді нанды қасықпен алып, дөңгелетеміз. Осы қасықтың көлемінен ғой, иә? Иә. Енді мынаны алып біз қуырамыз, иә, қателеспесем. Иә, енді табаны алып қыздырамын. Енді өсімдік майын қосамын. Табамыз қызды, енді қуырып бастайық. Екі жағын 2-3 минут қуырамыз. Шикі болып қалмасын, жақсылап қуырамыз. Ірімшіктен жасалған тағам дайын. Иә, енді оны безендірейік. Біздің бүгінгі таңғасымыз дайын болған сияқты. Иә, бұл тағам майлы емес, қаймақпен, шоколадпен, балмен жеуге болады. Иә, мамандардың айтуынша, жалпы тамақтанғанда, таңғы ас ішкенде жақсы көңіл күймен отырып ішу керек. Астарыңыз сіңімді болсын. Сіздермен бірге болған Гүлназ Кутикай, Жанерке Ербосын. Қош болыңыздар! Жаңадан қатарымызға қосылған көрермендерімізге қайырлы таң дейміз. Таңғы хабар бағдарламасын ары қарай жалғастырамыз.
мәдени ақпар. Түркияда қазақ мүсіншілер жасаған Көроғлы ескерткіші орнатылды. Еске сала кетейік, аталған мүсінге 2016 жылы халықаралық байқау жарияланып, оған 7 мемлекеттен 9 үміткер қатысқан болатын. Халықаралық әділ қазылар алқасының шешімімен ескерткішті қазақстандық мүсінші Мұрат Мансұров жасайтын болған. Жобаның аннотациясын белгілі ақын жазушы Олжас Сүлейменов жазды. Айта кетсек, елімізге белгілі мүсінші Мұрат Мансұров көптеген отандық туындылардың авторы. Атап айтқанда Мәңгілік ел монументі, Қазақ хандығының 550 жылдығына арналған монумент, Кеңес одағының батыры Мәншүк Мәметовке арналған ескерткіш осы шебердің қолынан шыққан. Енді күллі түркі жұртына ортақ тұлға Көроғлы ескерткішінің авторы Қазақтан шықты. Мәдени саладағы айтулы ақпараттан соң келесі бейне материалға кезек береміз. Содан соң студиямыздың келесі қонақтарымен таныс боласыздар. Арнамыздан алыстамаңыздар. Сюжет. Әлди, әлди, ах бөпем, ах бесікке жат бөпем. Жылама бөпем, жылама, жілік жағып берейін. Қайырлы таң көрермен, біз қазақ халқы, өз сәбиімізді бесікке бөліп өсірген халықпыз. Бүгін сіздерге балапанды кішкентай сәбиімізді бесікке бөлудің жолын көрсетеміз. Бесік өмірге жаңа келген періште сәбидің ақ отауы, ол ежелден көшіп қонатын қазақ тіршілігіне өте ыңғайлы болған. Кеше қазақ тарихында ерекше орын алған аналар да өз балаларын бесікке бөліп өсірген. Ендеше сол аналардың жолын бүгінде жалғастырып жүргендердің бірі Нұржамал Жақсыбайқызы. Қайырлы таң, хабардың көрермендері, сіздердің алдарыңызда мен бесіктің бөлудің қыр-сырын және бесіктің киелі екендігін, баланың жатуына жайлылығын түсіндіріп беретін боламын. Бүгін менің бесігімде көрпенің ең баланың көрпешесінде мамықтан жасалынған, ақмақтадан жасалынған көрпешесі және оның әрине астына түбегіне нәжісі кету үшін мына жерде ойықшасы болады. Мынау бел кішкене белдемше көрпешесі деп айтады және мынау тақымына салатын аяғының жамбасына қоятын бұл да мамықтан жасалынған көрпешесі. Баланың жастығы құс жастықтан жасалынады. Бұл өте мамық болу керек. Бісміллә деп бесікке бөлейміз. Бесікке бөлейміз. Бісміллә деп ұзамыз. Бесікке бөлеп, тақымның арасында мынандай жылы жұмсақ маталарды саламыз. Міндетті түрде. Сосын аяғынан бастап бөлейміз. Біздің жаялығымыз шыттан болу керек, өткені жұмсақ бала терлемес үшін. Аяғын бірінші, мынау аяғының тартпа бауы дізесіне салынады. Әлде, әлде, ақ көпем. Тартпа бауы дізесіне салынады. Және мынау қол бауы деп айталады. Қол бауы қолына саламыз. Мүмкін. Мынау қол бауыменен байлаймыз. Сымына деп және бесікті тербетіп отырып әнімізді саламыз. Әлде, әлде, ақ бөпем, ақ бесікке жат бөпем, жілік жағып берейін байғұтанның құйрығын. Жіпке тағып берейін, әлдейім, ау әлдейім. Абай жамбылы сәкеріне, яқын болар мекенсің. Қажымы қанатандай, батыр болар мекенсің. Әлді, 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 әлді. Құрметті көрермендер, міне біздің балапанымыз бесікке бөленіп, тәтті ұйқысына кетті. Жалпы баланы бесікке жатқызған кезде де бесікті қатты ырғақпен тербетуге болмайды екен. Себебі баланың басына зияндық келеді. Бесікті жай ғана осындай ақырын балаға ыңғайлы
ырғақпен тербеткен дұрыс. Міне, балапанымыз тәтті қысына етті. Қымбатты көрермендер, тағы да қайырлы таң. Сіздер тікелей эфирдегі таңғы хабар бағдарламасын көріп отырсыздар. Қонақта Астана тобының мүшелері Нартай Алтаев және Құралай Қырықбаева. Қош келдіңіздер. Қайырлы таң. Қош келдіңіздер. Көңіл күй өте әдемі енді. Астана тобы қашан құрылған топ, жалпы Астана тобы? Біздің негізі құрылған. Астанада құрылған топ па? Әрине, Астанада құрылған топ. Негізі біз алдында Нартай және Құралай болып шығып жүргенбіз. Біз енді анау сонау Жамбыл облысы Тараз қаласында облыстық филармонияда қызмет атқардық. Сол жерден бері қарай Астанаға көшіп келдік. Сонда мұнда жаңағы Нартай Құралай болып әндерімізді айтып сөйтіп шығып жүргенбіз. Кейін енді кішкене енді топтың атын бір қою керек болды. Себебі енді дегенмен де бір Нартай Құралай деген сияқты, Нартай Мирас деген сияқты сол бір есімге ілесіп кетеміз ба дедім, сосын құрғанымыз дұрыс болар дедім. Сондықтан ағаларымыз бар, жаңағы өнердегі жүрген бауырларымызбен ақылдаса келе бір топ құрайық деп, сонымен ойластыра келе неге Есіл деген топ бар бұрын болған, мысалы Астанада. Енді Бәйтерек деген топ білесіздер ғой. Деген бір Астананың аты аталып жүрсе, бір өзімізді бір ерекшелік, бір патриоттық сезіміміз болса және әндерімізге сол бағытқа бұрсақ деген сондай себеппен енді Астана деген атқа ие. Сіздер өнерде ғана жұп емессіздер, өмірде де солай. Иә, әрине біз өнерде де өмірде де жұппыз. Енді Астана тобы болып құрылғанымызға енді бір 3 жылдың төңірегі болды негізі. Біз былтыр ғана сол енді кішкене ғана тардай ғана өнерімізді бір шыңдайық деген бағытта былтыр ғана біз осы 2017-дің аясында біз жеке ән кешімізді беріп үлгердік, мысалы Астана қаласында. Біз дегенмен екеуміз көбінесе әндер жазамыз, сазгеріміз. Екеуін ән жазасыз? Ән жазамыз, иә. Біздің әндерімізді репертуарларымызда қанша әнші ән бар? Негізгі екеуміздің репертуарымызда қазір 20-дан астам екінші альбомға кірісіп жатырмыз. Негізі бір альбом шығарып үлгердік. Жалпы әндеріміз, шығарған әндеріміз содан да көп. Негізінде альбомға енген ғой. Енген біздің орындауымызда. Ал енді жалпы әншілердің орындауындағы ән өте көп, мысалға Бағдат Самединова, Тахмин Әшімбекова, Досымжан Таңатар, Құрмаш Махан, Саят Медеев сынды біздің әндеріміз орындайды. Әндеріңіз тек қана жамбылдық әншілер ғана орындайды. Медет пен Клара. Әділ. Әділ Сламхан. Рай Мұғайс. Онда жамбылдың күйеуі боласыз ғой. Айналып келгенде қатысы бар дейсіз ғой. Сол сияқты енді біздің осы Клара мен Медет екеуі айтады тағы да. Сіздердің әндеріңіз ба? Иә. Менің әнімді орындайды. Өздеріңіз шығарады екенсіздер. Ал ақындардан кімдермен шығармашылық байланыстырсыз? Ақындардан Қалқаман Сарин. Негізі көбінесе біздің жаңағы әндеріміздің мәтінін дейді ғой, жаңағы әдеби көркем жағынан, көркемдігі жағынан Олжас Отар деген ағамыз бар. Сол кісімен көбінесе ақылдасамыз. Иә. Асқар дүйсенбі, Серікзат дүйсенғазы ағамыз бар. Бұл біздің бөлінгеніміз емес. Жай ғана біз келген кезде танитын адамдарымыз сол тұрғы, біздің араласып тұратын. Және сіздер айтқан әншілер ол біздің қазақ эстрадасында ең белді-белді мықты әншілеріміз ғой біздің. Сіздер енді қазір Астанада өздеріңіздің студияларыңыз бар, иә? Иә, менің студиям бар. Мен негізі қызметім сол. Және тек қана ән жазбай, сіз аранжировканы өзіңіз жасайсыз? Өңдеушілік. Өңдеушілік. Өңдеушілікпен айналсам, осында оқушылар сарайында қызмет жасаймын. Шәкірттер тәрбиелейтін шығарсыздар. Негізі қазір енді бір арнай бір шәкіртпен кірісіп жатқан жоқпыз. Алдағы жоспарда үлкен сондай жоспарларымыз бар. Бір мынау мектеп жасындағы балаларға, оқушыларға арнай бір әндер жазсақ па, және де бір шәкіртті қолға алып көзімізде жүрген, ойымызда жүрген, біз былтырғы кешімізде алып шыққан болатынбыз бір екі әнші қарындасымызды кішкентай. Енді ойымызда сол екі қызбен, не болмаса тағы да бір басқа сондай кішігірім топтармен жұмыс істесек па деген ойымызда бар. Негізі әр өнердің адамы бір шәкірт тәрбиелеген мақсат етеді ғой негізінде, иә. Енді ұстаздан шәкірт озады деп бекер айтпайды, сондықтан енді өзіміз жете алмаған асулар болса шәкірттермен асып кететін шығармыз мүмкін деген сияқты. Жалпы сіздерді репертуарды кім таңдайды? Екеуіңіз дуэтсіздер. Негізінен кім ән таңдайтын? Негізі ортаға тастаймыз біз арнайы бір ән таңдау деген. Негізі бір адам таңдайды ғой негізі. Сол кім сол адам? Біз негізінде таласпаймыз да. Біз келсе қаламыз. Келсе береміз. Сахналық образдарды кім таңдайды?
Енді киім жағынан осы кісі таңдайды. Менен киім жағынан мысалы, енді сахналық образ білмеймін, екеуміз ортақтаса келетін сияқтымыз сондай дүние. А одан кейін енді біздің тағы да бір ерекшелігіміз бар. Енді біз дегенмен де сазгеріміз деп айта бергенден біз сазгерлігіміз бір бөлек. Біз көбінесе біздің репертуарымызда ретро әндер көп. Біз өйткені енді тобымыз Астана болғаннан кейін бізде жаңағы ескі халықтың көкейінде жүрген, қалып кеткен әндер болса сондайды жаңаша эстрадный вариант жаңағы сондай түрде шығарғанға қолдау көрсетіп. Біз негізі былтыр өзіміздің жеке шығармашылық концертімізді берген кезде ол жерде біз осында оқушылар сарайында жұмыс біз өзіміздің әнімізді жаңағы басқа әншілерге әншілер айтты, ал өзімізбен өзіміздің әнімізбен бірге ретро және басқа авторлардың әндерін орындадық. Ал біздің келген қонақтар біздің әнімізді ғана орындады. Қазір көбінесе біздің ең бірінші жазған әніміз Нарталай Құралай болып тұрған кезде біз Ләйлім Шырақ деген ақасы еді. Үйленбеген кездеріңіз бе? Иә, сол әнді орындап шыққан болатынбыз. Өзі Құралай кезінде дейсі, қазір кім бұл кісі? Қазір Құралай Құралай жаным болады. Ол кезде ханым болады. Сол сияқты су тасушы қыз қалып кеттіңіз, көбінесе сол бар репертуарымызда, сол ән бар. Ілияс Жақановтың Көгілдір көлмесінде Шәмші Қалдаяқовтың 87-88 жылы жазылған «Саған айтам» деген біздің тараздық Арғынбай Бекбосынның сөзіне жазылған «Студенттік шақ» деген әні бар екен. Кей кездері «Саған айтам» деп айтылады. Ол көп орындала бермейтін әні ме? Иә, соны жазып алды. Сол сияқты көп әндерді біз ретро халықтық әндерді өзімізге жазамыз және сондайларды насихаттаймыз. Енді жаңа өздеріңіз айтқан Бағдат Самединова апайымыз біз студияға шақырайық, құрмет көрермендер. Бізге келіп үлгерді ол кісі. Қарсы алайық ендеше. Бағдат Самединова. Қалай? Ал, қош келдіңіз апай. Мархабат. Мархабат. Қалайсыздар? Қайырлы таң. Қайырлы таң. Қалайсыздар? Ортаға шақырамыз өзіңізді. Болай ма? Төрге шығыңыз. Ұйқыңыздан ерте оятып алдық па? Солай болып кетті ау деймін өзі. Қандай ән айтамыз бүгін? Енді мынау Астана тобы келіп отыр екен. Астана тобымен Құралайдың бір жаңа әні бар, бауырларына арналған. Өзің сияқты бауырларына, мынау қазақ елінің таңда оянып жатқан қазақ елі бауырларыма арнап осы Құралайдың бауырларыма деген әнін орындап берейік. Бәрекелді. Ендеше ортаға шақырайық. Мархабат. Астана тобы Бағдат Самединова.
балалар. Ах, тілек арнайык, аман бол, бауырлар. Ой, деги дигидай, ой, дигидай, ой, деги дигидай. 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 Көп-көп рахмет. Көп-көп рахмет. Бауырлар аман болсын. Таңғы хабарға берілген уақыт осымен тамам. 2 сағат бойы тікелей эфирде бізбен бірге болған көрермендерімізге алғыс айта отырып, бүгінгі бағдарламамыздың жеңімпазын қорытындылайтын сәт келген хабарлаймыз. Бүгін күн сауалында дұрыс жауап берген, бірінші болып дұрыс жауап берген Талдықорған қаласынан хабарласқан Гүлзада есімді көрерменіміз, біз сізді құттықтаймыз. Дұрыс жауабы, жауабын оқып өтейік. Иә, алдымен біздің берілген күн сауалын айтып өтейік. Жаңа жыл әлемде екі рет қай елде тойланады деген сауал тастаған болатынбыз. Оған бірнеше жауаптар болды. Соның ішінде дұрыс әрі бірінші болып хабарласқан біздің талдықорғандық Гүлзада ханым. Енді мен дұрыс жауабын оқу өтейін. Әлемде жаңа жылды екі рет тойлайтын мемлекет ол Израиль мемлекеті. Еуропаша қаңтардың бірінде және 42-те атап өтеді екінші рет. Ендіше Гүлзада ханым, сізді тағы да құттықтаймыз. Бізге хабарласып, хабар арнасынан өзіңіздің сыйлығыңызды алуыңызға болады. Және бүгінгі бізге хабарласқан барша көрермендерге алғысыз айтамыз. Бейсенбі берекелі болсын. Бүгінгі ойлаған тілек жоспарларыңыз орындала берсін. Ертеңге дейін сіздермен қоштасамыз. Әр қазақтың әулетінде әр қашан той болсын. Амандықта жүздескенше.